ауғанстанның зілзаладан зардап шеккен герат провинциясында үйіндасында қалған адамдарды іздеу құтқару жұмыстары тоқтаған жоқ инфрақұрылым толықтай істен шыққандықтан өңірде жағдай қиындап тұр 500 үй жермен жексен болған баспанасыз қалғандары далада түнеп жүр жер тербелістері әлсін әлсін тіркелуде қазақстандық құтқарушылар да үйінділер арасынан адамдарды іздеуге көмек көрсетіп жатыр олар 79 учаскедегі үйінділерді тазартуға жәрдемдескен сонымен қатар 49 адамға медициналық көмек көрсетті Басын бөлігі түрлі жарақаттармен келген психологиялық көмекке жүгінгендер бар суық тиіп сырқаттанған адамдарға да ем дом жасады айта кетейік мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың тапсырмасымен оныншы қазан күні 45 Қазақстанды құтқарушы ауғанстанға аттанған болатын